Дум, налегай, налетай, силы забирал, забирал, защищай. Но для тебя мама выбрала. Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Джонни Гизет арнасы. Достар, бүгін біз Досымжанды бір жыл бұрын, 2 жыл бұрын өлтірген адамдардың, короче, аккаунттарын көреміз. Мысалы, мына видеоны қарайтын болсақ, яғни бұны АДС-ті өлтірген, яғни 2 жыл бұрынғы видеосы. Міне, достар, короче, ID тұр, міне, шет жағында. Кеттік, достар, біз тексереміз. Короче, кеттік, достар, тексерейік барлығын. И, достар, бізде шықты және де біз көреміз, короче, оның қандай екенін. Достар, қандай? Бұл тастап кеткен екен, 42 уровень, бронза, 30 күн бұрын кірген. Нормально, достар, нормально. Жақында ғана, міне, пропусктарын көрсетейін, осындай ғана пропусктарды алған екен. Былай нормально, олдский аккаунттардың бірі екен, достар. Ол енді ешкім олд емес енді, нормально, достар. Бірақ біз ендеше келесіне кеттік. Короче, мына видеоны қараңыздар жақсылап тұрып. Бұл жерде АДС, ойбай, қайдағы АДС, Досымжанды өлтіріп кетеді. Міне, достар, қазір қарайсыздар, яғни короче, топ 2-де 2 қалған кезде, яғни один на один, раз на раз қалған кезде өлтіріп кетеді Досымжанды. И біз қазір бұның біз ID-ін қарайтын боламыз. Кеттік. В общем, міне, достар, ID жазып жатырмын, достар. Міне, ID тезірек жазылсын, достар. Короче, бұл аккаунт енді көреміз. Бұл да 30 күн бұрын, яғни 70 уровень, нормально, достар. Бұл точно ол, бірақ бронза екен, тастап кеткен, достар. Көрейік, кәне, қандай аккаунт екен. Да ну, достар, ема, мына пропуск айтсаңшы, барлығы алынған ғой. Ё-моё, достар, ема, чё за хуйня мынау? Ебать, достар, мына пропусктың бәрі алынған ғой мына. Ебать, мына 30 қойшы, еба, ебать, вообще мына аузымды ашып тұр. Мынаны қарасаңшы, победа. Еба, достар, сұмдық қой, сұмдық қой. Кеттік, келесісін көре берейік, достар. Кеттік, келесісі. В общем, кеттік, достар. В общем, бұл видео жерде, короче, АДС аптечка орап тұрған кезде, короче, и төбесіне атып тұрған кезде біреу крысовать етіп өлтіріп тастайды. И біз, короче, осы видеоны қазір көреміз. И, достар, келесі видео, ой, келесі ID-ді жазып жатырмын, достар. Ал ендеше кеттік, достар, көрейік. Достар, мынау точно сол ID, бірақ жоқ екен. Неге екені белгісіз, короче. Бірақ енді не істейміз, достар, жоқ болып тұр. Ендеше, достар, бәрібір бізге жарайды, достар. Короче, енді не істейміз енді, достар? Барлығы болды, енді барлығы бітті деуге де болады, достар. Осымен біздің ситтер аяқталды. Мынау точно сол ма? Сол да. Иә, достар, сол екен. Тура мен жазып алғандай, бірақ не екенін білмеймін, достар, басқашалау енді. Достар, короче, не істейміз енді, достар? Өмір болған соң соның бәрі болады ғой, достар, короче. В общем, достар, в общем, достар, бүгінгі видео аяқталды. Сіздермен болған мен, Джонни Гизет арнасы. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Давай.